Қой егіз тапса, қойшы қуанат, отар егіз болса, ел қуанат. Көксу ауданында саулық қой бірден 5 қозы төлдеді. Табиғат заңында мұндай жағдай сирек кездеседі. Ал 20 жылдан астам қой бағып келген Әлімбаевтар әулетінің шаруашылығында алғаш болып отыр. Қой ішем деді, 4 қозы төлді дегенді еститінбіз. Бірақ бірден 5 қозы тапты деген сирек кездесетін жағдай. Қазақ халқы ұсақ малдың егіз тапқанын қашанда жақсылыққа жоритын. Көксу ауданында бұл тарихи сәт. Кеңес дәуірінде де қой шаруашылығы өркендеп тұрған шақта да мұндай жағдай болмапты. Деректерге сүйенсек, қолдан ұрықтандыру тәсілін қолданған кезде мұндай төлдер болған. Ал Ерлан Әлімбаевтың шаруашылығында бұл табиғи жағдай. Осыдан 2-3 күн бұрын болды. Бұл қой өзі толғатып артында қалып. Содан үйге қалдырып кеттім. Өзім малға кеткем. Бір 10 минуттан кейін әйеліміз мандайды, мына 5-ші қозын туып отыр деді. Сенбедім. Малды қайырып үйге келсем, расында да 5 қоз туып тұр. Қой бауырын алып өзі. Яғни несін шаранасын жалап сөйтіп жатыр екен. Ерлан Әлімбаев талайдан бері қойдың гисар тұқымын бағып келеді. Еті мол, өсімі жақсы дейді. Бүгінгі төліде осы тұқымнан тарап отыр. 60 бас ұсақ малдары мен 60 бас ірі қара 40-қа тарта жылқы бағып отыр. Айтуынша мал баққанға бітеді. Жылда қойлары төлдеген сайын құталып келеді дейді. Ерінбейтін шопанның артынан егіз ереді демекші, Ерлан ағамыздың шаруашылығында мұндай егіз төлдер алғаш емес. Былтырғы жылдың өзінде 5 қой үшем десе керек. Биылғы міне құталып келген 5 қозысы тағы бар. Қой өсіру берекелі шаруашылық. Ерлан Әлімбаев 20 жылдан астам ата кәсібін жалғап келеді. Бүгінде жұбайы Гүлдөр екеуі 5 баланы тәрбиелеп отыр. Алды студент, өздері Ақтекше елді мекенінің маңайында шаруашылықты ұстап отыр. Нұршан Қасаболат, Мадибай Болсынов, Жетісу арнасы.